Чарли атты лабрадор құтқару қызметіне алына сала өзінің өжеттігімен көзге түсіпті. Көктемде төрт аяқты мақлық тау арасында адасып кеткен қыздарды құтқарып қалған. Алматы маңындағы Бутаковка шатқалына шыққан үш студент қапыда жолдан адасып, таудың құзар биігіне дейін көтеріле беріпті. Жедел арада құтқару қызметіне қоңырау шалынып, бірнеше сағаттық барлаудан кейін қар астында қалған серуендеушілерді Чарли іздеп тауыпты. Мы разбились на группы. Біз топқа бөлініп айналаны шолып шықтық. Мен итпен бірге тау қыраттарын аралап, жануарды іздестіруге босатып жібердім. Ол бір белгі тапқандай болды. Қарасақ, қар үстінде адамдардың іздерін көріп, дауыстап шақырдық. Адасқан қыздар дауысымызға үн қатып, оларды аман есен тауып алдық. Ал ойынды жан сүйетін мына төбет биыл бірнеше жарыстың жеңімпазы атанған. Бельгиялық овчарканың күнделікті тамағы оның серуенімен бағып баптауы кинолог әділетке жүктелген. Қазір оның қарамағында 2-3 ит бар. Соның ішінде құтқарушы Чижик есімді досын ерекше жақын тартады. Бұл иттің есімі Чижик, оның жасы 7,5 жаста. Малинуа тұқымына жататын қызметтік иттер арасында бұндай төбеттер әлемдегі ең жылдам әрі төзімді жануар саналады. Және олар күн-түн демей, ыстық пен суыққа қарамай қызмет ете береді. Жалпы бұл Чижик осы құтқару қызметінде 2 айлығынан бастап тәрбиеленіп келеді. Жалпы қызметтік иттер мен оның кинологтары төтенше жағдайларға әргез дайын болуы тиіс. Осы қасиеттерді анықтап жетілдіріп отыру мақсатында жыл сайын кинологтар арнайы аттестациядан өтіп отырады. Сынақтан сүрінгендерге қайта тапсыруға уақыт беріледі. Егер одан еш нәтиже болмаса, ит қызметке жарамсыз саналады. Әрі оны баптаған кинологқа да бұл үлкен сын болады. Адамға деген сенімді болу керек. Адамнан қорықпау керек. Адамды қорқытпау керек. Сондықтан ең бірінші барған кезде күшікті таңдаймыз. Адамнан қорықпайды. Лабрадор породасы болса, тамаққа жақын. Малинуа болса, ойынға жақын. Психологиялық жағынан тексеріп, содан кейін барып аламыз. Қазір еліміздің жедел құтқару қызметінде 8 кинолог пен 10 ит бар. Жыл басынан бері құтқарушылар иттердің көмегімен 20-дан астам көмек шараларына қатысқан. Мұнда машықтанатын иттер асыл тұқымды келе және олардың ақылдылығы адамды қайран қалдырады. Назкен Байтлес, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.